Бастаймыз. Жақсы ма, балалар? Балалар, бізде Тәуелсіздік күні мерекесі тойланып жатыр, иә? 16 желтоқсан Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алған күні. Қазір суреттерге қарап, міне, мынау тақтаға қарап, сұрақтарға жауап беріңіз. Жақсы ма, балалар? Ал, қараймыз. Бұл не, балалар? Бұл не? Қолдарындағы жүректерді алдарына былай қойып қойыңдар, алдарына. Алдарына тұра берсін, иә? Жүректерін алдарына қойып қойыңдар. Нұрислам, дұрыстап қой. Ал, ал, иә, бұл қандай карта? Астана. Астана, иә, біз еліміздің бас қаласы Астана. Ал бұл біздің неміз бұл? Аялар? Иә, біздің еліміздің картасы, иә. Біз қандай мемлекетте тұрамыз? Қазақстан мемлекетінде тұрамыз, иә. Біз қандай тілде сөйлейміз? Айтыңдаршы. Қазақстан. Ата-бабам арман еткен егеменді қазақ жерім, қуанышын көптен күткен, құтты болсын дархан елім. Сен дегенде Қазақстан, жүректен от лаулап ұшқан, гүлдей жайнап құлпыра бер, егемен ел Қазақстан. Сен дегенде Қазақстан, жүректен от лаулап ұшқан, гүлдей жайнап құлпыра бер, егемен ел Қазақстан. Бүгін міне таныды әлем қазағымның кім екенін. Мақтанышпен мен өзіңді ән етемін, жыр етемін. Сен дегенде Қазақстан, жүректен от лаулап ұшқан, гүлдей жайнап құлпыра бер, егемен ел Қазақстан. Сен дегенде Қазақстан, жүректен от лаулап ұшқан, гүлдей жайнап құлпыра бер, егемен ел Қазақстан. Сен дегенде Қазақстан, жүректен от лаулап ұшқан, гүлдей жайнап құлпыра бер, егемен ел Ал, Қазақстан. жиналды ма? Ал, енді былай сұрақты Сен көп. дегенде Алдымызға қоямыз. Қазақстан. Кім көп жинады? Жоқ, мен емес қой, қарасаңдаршы, міне. Ең көпті кім жинады? Мен. Нұрислам жинады. Көрдіңдер ма, Нұрислам қаншама асық жинап алды. Жарайсыңдар, балалар. Кәне, қоржынға, асықты қоржынға жинаймыз. Салыңдар. Болды па? Иә. Орындарыңа отырыңдар енді. Отырамыз орнымызға, жарайсыңдар. Болды ма? Жинадық па асықты? Балалар, бұл бізде үлкен текемет. Текеметтің, қараңдар, жиек оюлары болады, көрдіңдер ма? Бұл жиек оюлары осындай шетінде тұрады. Көрдіңдер ма? Жиек оюлары міне осылай шетінде тұрады. Ал ортасында қандай оюлар болады бізде? Үлкен. Иә, үлкен қошқар. Аласың, аламыз, сендер құрастырасыңдар. Міне, ортасында осындай қошқар мүйіз оюлары болады. Енді осы оюларды орнымыздан тұрып, балалар, өзіміз құрастырамыз, жақсы ма? Ал мынау кішкентай өрнектер міне текеметтің шетінде тұрады осылай. Түсінікті ма? Түсінікті ма? Ал, қане. Ою, ою салды. Оюлардың түсі қандай? Қандай түсті оюлар бар бізде? Қызыл, сосын сары, сосын көк. Неше түс бар екен біздің текеметте? Нешеу? Екі. Үшеу емес қой, нешеу? Үш, қайталап айтыңызшы. Сары, қызыл, сосын көк. Ақырын, ақырын. Бір оюдың алдына келіп тұрамыз. Сосын жұмысымызды бастаймыз. Мына жаққа келіп. Міне, мына жүндерді осы тұрған жерінен осылай бөліп аламыз шетінен. Сосын осылай, осылай басып орналастырамыз. Міне, осылай шетінен үзіп аламыз. Сосын осылай, осылай орналастырамыз. Міне, көрдіңдер ма? Бұл тәттілер, балалар, сендерге бүгінгі іс әрекетке өте жақсы қатысқандарың үшін. Қане.